Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Мен Тұрарбеков Дулат Мұратбекович, тарих пәнінің мұғалімі. Сіздермен өзекті бір мәселе, аргументтің құрылымын қалай оңтайландырсақ деген сұрақты шешу бойынша өзімнің іс-тәжірибеммен бөлісемін. Аргумент құру бұл бірден іске асырылатын оңай жұмыс емес. Оқушылар үшін қандай да бір қиындықты тудырады. Яғни, оқушы алдымен аргументтің не екенін, оның мысалдан, фактіден айырмашылығын түсініп алу керек. Олардың барлығына егжей-тегжейлі тоқталу мүмкін емес. Сондықтан, аргументтің маңыздылығына тоқталып, пейіл әдісі бойынша қалай қолдандық сол туралы айтайын. Аргумент бізге өз ойымызды нақтылауды, олардың шыншылдықпен және дәл айтуды үйренуге, басқалардың пікірін құрметтеуге және сыни тұрғыдан қарастыруға көмектеседі. Аргументтің мақсаты – адамдардың көзқарасын өзгерту, немесе адамдарды белгілі бір әрекетке, мінез-құлыққа көндіру. Аргумент айтуды, жазуды оқушыдан барлық сабақта талап ететіні мәлім. Алайда оқушыларымыз аргументті сапалы құруына көп көңіл бөлеміз бе? Жоқ па? Бұл өте үлкен сұрақ. Әсіресе эссе жазуда аргументтің орны ерекше. Шақтайтын, немесе даттайтын пікірді, ойды жинақтап, дәлелмен жеткізу арқылы оқырманның, оппоненттің көзқарасын өзгертуге, өзінің позициясының дұрыстығына сендіру маңызды. Аргумент айтуда, аргумент құруда жоғары деңгейдегі ойлау дағдылары – жинақтау, талдау, бағалау дамиды. Аргумент құрылымында пил әдісін қолдану тиімді, себебі оқушыға нақты көрсеткіштер арқылы аргумент құру ыңғайлы, және пил әдісі аргумент құруда дайын формулаға салумен тең. Пил әдісі көптеген тілдік пәндегі мұғалімдер қолданады оны. Біз өзіміздің пәнде пил әдісін қолданудың тиімді жолдарын былай ұсынамыз. Яғни point – тақырыптық сөйлем. Пайым – бұл сенің аргументің. Яғни сен осы сөйлем арқылы өзіңнің позицияңды білдіресің. Evidence – examples – яғни дәлелдемелер және мысалдар. Өз ойың дәлелдермен, мысалдармен бекітіп, келесі бір-екі сөйлемде айтатын ойларыңды қолдайтын дәлелдер келтір. Explain – түсіндір. Дәлелдемелерің сенің пікіріңді қалай және неге растайтынын егжей-тегжейлі түсіндір. Link, яғни бұл сілтеме, біз оны қорытынды сөйлем деп алдық, яғни бұл сенің аргументіңнің соңын білдіру керек. 2019-2020, 2020-2021 оқу жылдарында оқушылардың академиялық жазылым дағдыларын жақсарту бойынша көп жұмыс атқардық. Әсіресе оқушылардың аргумент құру бойынша күтілетін нәтижеге сәтті қол жеткізгеніне көзіміз жетті. Нақты мысал ретінде түрлі эсселерден аргументтерді назарларыңызға ұсынамын. Қарап отырсаңыздар, пил әдісімен жазғызғанда оларды тексеруде оңай. Түрлі түсті қаламдармен белгілеп қоюыңызға болады. Бұл оқушыға кері байланыс ретінде қабылдауына жеңіл. Алдыңғы оқу жылында lesson study, сабақты зерттеу арқылы аргументативті сөйлеу, жазылым дағдыларын зерттеген болатынбыз. Соның нәтижесінде пил әдісін өзіміздің практикамызға енгізді. Бұл жақсы әдіс екеніне көзіміз жетті. Әріптестер, егер де оқушыларыңыз сапалы аргумент құрсын деп тілесеңіздер, пил әдісін өз тәжірибелеріңізде қолданып көріңіздер.